Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен? Эфирде адвокат кеңесі. Омарова Айман Мұратқызы, заңгер, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның және ұлттық құрылтайдың мүшесі. Соңғы кездері көрімендердің белсенділігі жоғары. Әр түрлі мәселелер бойынша көмек сұрап, өтініш жасайды. Әрине, бұл бізді ерекше қуантады. Олай болса, маңызды сауалдың біріне кезек берейік. Сәлеметсіз бе, анасының әжесіне берген нотариалдық сенім хатын мектепке қолдануға бола ма? Мектеп медбикесі сенім хат болмайды, ата-анасы жазу керек дейді. Нотариалдық сенім хатта вакцина мантуды алам, немесе алмаймын деп барлығы көрсетілген. Өтініш жауап беріңізші. Егер де сенім хат болатын болса, заңды түрде тіркелген болатын болса, ол сенім хат, әрине оның күші бар. Егер де сенім хатта жаңадай айтқан әрекеттер жазылмаса, онда сенім хаттың күші жоқ. Сенім хатта нақты жазылады. Қандай әрекеттер жасауға болады ол кісінің атынан, қандай әрекеттер жасауға болмайды, соның бәрі сенім хатқа байланысты. Сәлеметсіз бе, сұрақ болып тұр. Қызылорда облысы Шиелі кентінің тұрғынымын. Алиментті қолымнан келгенше төлеп, бала шағамды алаңсыз киіндіріп отырмын. Ақшалай берем. Бірақ көшеміздің ішкі істер министрлігі инспекторы, яғни учаскелік полиция үйге келіп, мазамды алады. Сіз қылмыскерсіз, алаяқсыз деп. Соған қандай шешім қабылдауымды айтып, кеңес берсеңіз. Өтініш сізден, мазалағаным үшін кешіріңіз, хабар күтемін. Рахмет. Бұл жерде учаскелік полицияның әрекеттері заңсыз. Менің пікірімше, бұл жерде қызметін асыра пайдалану деген қылмыстың сипаттары бар. Сол үшін қазіргі таңда полицияға арыз жазсаңыз болады. Немесе тікелей прокуратураға, жергілікті прокурорға арыз тастаңыз. Мен бір фирмаға ақша бердім. Маған Қытайдан тауар алып келем деген. Үш ай өтті, не ақшам жоқ. Сол мекемеге барсам көшіп кетті дейді. Телефон шалсам өшіп тұр. Енді не істейм? Егер де сізден ақша алған адамдар қашып жүрсе, қай жаққа кеткенін білмесеңіз, егер де жалтарып жүрсе, онда әрине тек қана полицияға жүгіну керек. Полицияға арыз тастаңыз, себебі олардың әрекеттерінде алаяқтықтың құрамы болуы мүмкін. Сәлеметсіз бе, Айман ханым, бір жігіт пен қыз жігіт болып кездесіп жүрдік. Ара қатынасымыз үзілген соң, ашық-шашық түскен суретімізді әлеуметтік желіге жариялаймын деп қорқытып жүр. Не істесем болады, көмектесіңізші. Бұл жерде әрине бұл заңсыз әрекет, жаңа сіздің айтуыңыз бойынша ол сізден ақша боп салып жатыр. Негізінде шантаж деп айтсақ та болады. Сол үшін менің ойымша бұл жерде қылмыстық құрам бар. Қандай қылмыстың құрамы бар екенін полиция қызметкерлері шешеді. Қазіргі таңда уақыт өткізбей полицияға арыз жазыңыз. Бұл жерде өте маңыздысы, қадірлі көрермен, ұят болмау керек. Себебі егер де сіз бүгін ұят, ертең ұят дейтін болсаңыз, ол күніге ол ақшаны талап етеді. Сіз ойламаңыз, сіз бүгін бере салдыңыз, осымен бітті де. Жоқ. Мына менің өзімнің тәжірибемде осындай істер жиі-жиі кездеседі. Егер де жәбірленуші тарапы оған ақша беретін болса, жаңа бопсалап жатқан тұлғаға, ол бір ай болсын, екі ай болсын, бір уақыт өткеннен кейін қайтадан бопсалай. Бұл тоқталмайды. Сол үшін бірақ жол бар. Ол қылмыстық іс тіркеу. Қылмыстық іс тіркеу үшін алдымен полицияға арыз жазу керек. Қызым жігіті екеуі үйленеміз деп жүргенде жігіті қайтыс болып кеткен. Содан бір бала қалды. Содан кейін келіншегімен ажырасқан екі баласы бар жігітке тұрмысқа шығып еді. Ол екі бала шешесімен кеткен болатын. Екі жылдай болды, аяғы ауыр, бірақ некеге тұрмаған. Некеге тұруға күйеуі қарсы болған екен. Енді алдыңғы әйелімен қайта табысып, қызыма кете бер деп айтыпты. Некеге тұрмаған баланың жағдайы не болады? Оны кім асырайды? Некеге тұрмаған соң алимент төлемейді емес пе? Сот арқылы әкесі екенін дәлелдеуге мүмкіншілік бар. Сот сараптама жүргізеді. Сол сараптаманың қорытындысында егер де оның әкесі екені дәлелденсе, онда ол міндетті түрде алимент төлейді. Ол үйленген ба, үйленбеген ба, оның ешқандай бұл жерге қатысы жоқ. Бала онікі болса, ол міндетті түрде алимент төлейді. Егер де оның
жаңа кішкентай баланың куәлігінде нақты шегін берсе, ол бір. Онда соттың жаңа шешімі керек жоқ, оның әкесі ма, әкесі емес пе. Бұл жерде алиментке берсе болады. Ал егерде ол жігіт тегін бермесе, онда сот арқылы оның әкесі екенін алдымен дәлелдеп, сонан соң алиментке берсе болады. Осымен бүгінгі хабарымыз тәмам. Кез келген мәселе бойынша хабарласыңыздар. Біз міндетті түрде жауап береміз. Өз құқымызды біле жүрейік. Көріскенше, күн жақсы.